Оңтүстік Қазақстан облысына биылдың өзінде нұрлы жол бағдарламасы бойынша 46 миллиард теңге қосымша қаражат бөлінген. Ал мемлекеттік бағдарламалардың орындалуы Нұр Отан партиясының ұдайы назарында. Осыған орай өңірге барған партия төрағасының бірінші орынбасары Мұхтар Құл-Мұхаммед әлеуметтік инфрақұрылымның даму барысымен танысты. Жылыжай кешені мен алдыңғы қатарлы өндірістерді аралап, өңірдің партия белсенділерімен кездесті. Жыл басынан бері оңтүстік Қазақстан облысында 64 мың шаршы метрді құрайтын 1140 пәтер ел игілігіне берілген. Мына Мөлтек ауданында осыдан 8 жыл бұрын жер үйлер салына бастаса, қазір көп қабатты тұрғын үйлермен көмкерілген. Шымкенттегі жаңа баспаналардың сапасы Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасарының назарына ілікті. Оңтүстікте халық саны 2 миллион 800 мыңнан асып жығылады. Биылдың өзінде 73 500 бала мектеп табалдырығын аттаған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 25 мыңға артық. Кейбір аудандарда әлі де балабақша мен мектептер тапшы. Осыған орай өңірде нұрлы жол бағдарламасымен 25 жаңа мектеп салу көзделген. Нұрлы жол бағдарламасы өте жақсы ұйымдастырылған бағдарлама. Нұрлы жол бағдарламасының аясында осы мектепке кіреміз деп сеніп отырмыз. Өңір еліміздегі ең ірі ауыл шаруашылығының орталығы саналады. Қазақстандағы жылыжайлардың 87% облысқа тиесілі. Мұхтар Құл-Мұхаммед алдын қатарлы жылыжай шаруашылығының жұмысымен танысты. Мұнда голландиялық технологиямен жылына 6000 тонна қияр мен қызанақ жиналады. Өнім қазір Ресейге жөнелтілуде. Елбасымыз еліміз тәуелсіздік алған жылдары Қазақстанның әрбір өңірінің басшыларын орта және шағын бизнесті дамытуға ерекше көңіл бөлу керек екендігін айтумен келе жатыр. Дәл осы үшін мемлекет тарапынан өте үлкен қолдау көрсетілуде. Бір ғана нұрлы жол бизнестің даму картасы бойынша өңірге ашылған мүмкіндіктер ұшан теңіз. Сондықтан жергілікті кәсіпкерлер осы мүмкіндіктерді, осы елбасының жасап жатқан қамқорлықтарын пайдаланып, өзінің бизнесін дамыту керек деп есептейміз. Бүгінгі таңда өңірде 330 мыңнан астам кәсіпкер бар. Дегенмен облыс экономикасындағы шағын және орта бизнестің үлесі 20%-ға да жетпейді. Осыған орай Мұхтар Құл-Мұхаммед шағын және орта бизнесті дамыту жайына айрықша көңіл бөлді. Бұл кәсіпорындар жылына 210 миллион банкі мен мынандай бөтелкелер шығарылады. Яғни зауыттың қуаттылығы жоғары. Ал жергілікті өнім химиялық заттар мен суға төзімді. Елбасының партия алдында қойған басты міндеттерінің бірі мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асуын қатаң бақылау. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары облыс активімен жүздесуде осыны тағы бір еске салды. Жиында оңтүстік Қазақстан облыстық партия филиалының төрағасы болып Жансейіт Түймебаев сайланды. Нұрбек Байбосын, Ерболат Әбіш, Нұрмахан Бекмұратов, оңтүстік Қазақстан облысы, хабар 20.